Петропавлдық еріктілер нашақорлықпен күресуге атсалысуда. Белсенді жандар полицейлермен бірге 15 есірткі жазбасының көзін жойды. Сондай-ақ жиналғандар адам көп шоғырланатын жерлерде нашақорлыққа қарсы жадынама таратты. Ресурс орталығының волонтерлерімен бірлесе отырып, қаламыздағы есірткіге қарсы акциясын бастап жатырмыз. Біздің мақсатымыз қаламызда орналасқан жазулар, надписьтердің барлығын өшіру және де қала тұрғындарына буклеттер таратып, нашақорлыққа қарсы екенімізді көрсету. Қоғам дертімен күресуге желі пайдаланушылары да тартылды. Екі адам OLX.KZ сервисінде есірткі сатушыларды жалдау туралы хабарландыруға сілтеме жіберді. Желі әкімшілігі полициямен келісім бойынша жеңілдетілген тәртіппен заңсыз әрекетті бұғаттады. Биылдыққа облыс полицейлері 31 қауіпті ресурсқа тосқауыл қойды. Есірткі қылмысына қарсы іс-қимыл бөлініс қызметкерлері еріктерлермен бірлесіп есірткі граффити жазбаны бояу бойынша акция ұйымдастырды. Көптеген тұрғылар бұл туралы білмейді. Жыл басынан бері өңірде заңсыз айналымнан бір келеден астам есірткі тәркіленді. Соның ішінде 650 грамм синтетикалық түрі. Самал Жүнісова, Алтынай Қазиқан, облыстық полиция департаменті баспасөз қызметінің көмегімен әзірленді.